Сәлем, каналыма қош келдіңіз. Бұл видеода адам денесінің суретін салып көрсететін боламын. Егер де сіз киім дизайнері секілді эскиз салуды үйренгіңіз келсе, видеоны толықтай қарап шығуға кеңес беремін. Және де каналға тіркеле кетіңіз. Ендеше бастайық. Ең алдымен қағазымыздың дәл ортасын тауып белгілеп аламыз. Белгіленген нүктелерді түзу сызықпен қосып шығамыз. Қағазымыздың жоғарғы жағынан 3 см қалдырып, көлденен түзу сызық сызып аламыз. Енді осы сызықтардың қиылысқан жерінен бастап, түзу сызықтың бойынан 24 см өлшеп аламыз. Енді осы белгіленген тұстан көлденең түзу сызық сызамыз. Содан соң түзу сызығымызды теңдей 8 бөлікке бөліп аламыз. Мен сіздерге оңай болсын деп 24 см-ді алдым. Егер 24 см-ді теңдей 8-ге бөлетін болсақ, әр бөлігі 3 см-ден болады. Түзу сызығымызды теңдей 8 бөлікке бөліп белгілеп алған соң, белгілеп алған тұстардан көлденен түзу сызық сызып бөліп шығатын боламыз. Енді бөліктер мен сызықтарды сандармен белгілеп қоямыз. Егер де сіз бұрын эскиз салмаған болсаңыз, сіз сандармен белгілеп қойғаныңыз дұрыс. Ал егер бұрын эскиз салып жүрсеңіз, сандармен белгілеудің қажеті жоқ. Енді бас бөлігін саламыз. Ол үшін бір жақ бөлігіне түзу сызық сызып аламыз. Екі сызықтың арақашықтығын өлшеп, келесі жағына да дәл осы өлшемді белгілеп, түзу сызық сызып аламыз. Төрт бұрышымызды теңдей 2-ге бөліп сызып аламыз. Осы сызықтан 2 мм жоғары көтеріліп, тағы да сызамыз. Бұл бізде қас сызығы. Енді осы екі аралықты теңдей 2-ге бөлеміз. Бұл бізде мұрын сызығы. Енді жоғарғы жақтан осы жерге дейін шеңбер сызып аламыз. Астыңғы бөлігіне де кішкентай шеңбер сызамыз. Енді кішкентай шеңберді теңдей 3 бөлікке бөліп, жоғарғы бөлігінен түзу сызық сызамыз. Бұл бізде ерін сызығы. Енді екі шеңберді видеодағыдай қосып аламыз. Екі қосқан қосымша сызықтың бойынан кішкене жаңағыдай дөңгелектеу етіп сызамыз. Енді астынан жақ бөлігін саламыз. Қосымша сызықтардың көмегімен бастың формасын салып алдық. Енді көз, мұрын, еріндерін салатын боламыз. Енді мына жердегі сызықтан 1 мм төмен түсіп, көлденен түзу сызық сызып аламыз. Бұл бізде көз сызығы. Және астыңғы кішкентай шеңберді өлшеп, қас сызығына жоғары қойып белгілеп аламыз. Бұл бізде маңдай аралығы. Енді көздерін салатын боламыз. Жалпы бізде көзбен екі көздің арақашықтығы бірдей өлшемде болады. Ал мен мына жерде көздің өлшемін 4 мм қылдым және де екі көздің арақашықтығын 4 мм өлшеп алдым. Енді көздерін саламыз.
Көз жерін салып алдық, енді мұрнын саламыз. Ол үшін ортадағы түзу сызықтың екі жанынан да бірдей араға шықтықта түзу сызық сызамыз. Одан соң ортадағы түзу сызықты өшіреміз. Одан соң көздің қасы мен қабағын саламыз. Қабағын салып болған соң, артық сызықтарды өшіреміз. Жаңа мұрынға сызған екі сызықтың астынан кішкентай шеңбер сызамыз. Ол шеңбердің екі жанынан жаңағы мұрынның желбезектерін салатын боламыз. Енді еріндерін саламыз. Біз жаңа ерін сызығын сызып алған болатынбыз. Сол сызықтың жоғары жағынан бір шеңбер, астыңғы жағынан екі шеңбер салып аламыз. Жалпы видеода қалай салынғаны анық көрінбейді. Егер де сіз ерін сала алмасаңыз, интернеттен, видеоуроктардан іздеп қарап, ерін салуды үйреніп алсаңыз болады. Енді көзінің қарашығын саламыз. Егер көзді де сала алмайтын болсаңыз, көзді де солай интернеттен іздеп қарап, салып үйреніп алсаңыз болады. Содан соң барып, кішкентай форматта саласыз. Енді құлақтарын саламыз. Жалпы құлақ қас сызығы мен мұрын сызығының аралығында орналасады. Басын салып алдық, енді денесін саламыз. Ол үшін екінші бөлікті тенде екіге бөлеміз. Осы бөлген тұстан 2-3 мм жоғары көтеріліп, кішкене қиғаш етіп түзу сызық сызып аламыз. Бұл иық сызығы. Үшінші сызық бұл көкірек сызығы. Бізде иық қиғаш тұрғандықтан көкірек сызығы да қиғаш сызылады. Яғни үшінші сызықты қиғаш етіп сызамыз. Одан соң бес сызығын табамыз. Ол үшін үшінші бөлікті тенде екіге бөлеміз. Одан 3 мм төмен түсіп белгілеп аламыз. Және де бел сызығын иық сызығына қарама қарсы бағытта қиғаш етіп сызамыз. Одан соң төртінші бөлікті тенде етіп бөліп, оның жоғарғы бірінші бөлігінен түзу сызық сызамыз. Бұл бізде жамбас сызығы. Фигурамыз кішкене қиғаш позада тұрғандықтан бел сызығын сызамыз. Дәл видеодағыдай сызып аламыз. Енді дәл видеодағыдай көз сызығын өлшеп, иық өлшемін аламыз. Ол үшін осылай көз сызығын өлшеп, иықтың бір жағына қойып белгілеп аламыз. Келесі жағына да дәл солай қойып белгілеп аламыз. Бұл бізде иық өлшемі. Сол секілді жамбас бөлігіне де дәл солай белгілеп өлшеп аламыз. Яғни бізде иық өлшемі мен жамбас өлшемі бірдей. Енді бел сызығын сызып, оны өлшейміз де, келесі жағына да дәл сол өлшемді қойып белгілейміз. Енді осы белгіленген нүктелерді сызықпен қосып шығамыз. Кеудесін дәл ортасынан бөліп, түзу сызық сызамыз. Енді осы жерге көкірегін саламыз. Мойындарын саламыз. Ол үшін екі жанынан түзу сызық сызамыз. Осы жерден мойнын тенде екіге бөлеміз.
және кішкене дөңгелектеп етіп, иықтарын саламыз. Енді аяқтарын саламыз, ол үшін көмекші сызықтарды белгілеп аламыз. Және бізде 6-шы сызықта тізе орналасады. Мен мына жерде тізенің өлшемін 1 см етіп алдым. Жалпы тізенің өлшемі жақ өлшемінен кішкене ғана кішірек болады. Соны ескереміз. Енді линейкамен тізесін қосып шығатын боламыз. Линейкамен осылай тізесін сызып аламыз. Кішкене 1 мм сыртқа шығып, дөңгелектеу етіп сызып аламыз. Сол кезде біздің аяқтарымыз әдемі болып шығады. Егер де сіз бірден сала алатын болсаңыз, линейка қолданбай бірден салып кетсеңіз болады.
Qoldarını salamız. Ol üçün bel sızığını sızıp alamız. Bel sızığını sızıp alğan son ıyıq tüsünden bastap tüzü sızıq sızamız. Bel sızığı bizge şanağı şıntağ tüsünü tabu üçün kajet ötkene bizden şıntağımız bel tüsünde ornalaskan. Sol sebepte kajet. Енді түзу сызық сызып алған соң, ұйық пен шынтақ түсін өлшейміз. Бізде 4 см, енді 4 см-ді астыңғы бөлікке белгілейміз. Одан соң, астыңғы бөліктен жоғары қарай 6-7 мм-ден жоғары көтеріліп белгілейміз. Сол жерден бастап, жаңағы қолымыздың алақанын, саусақтарын саламыз. Қолдарын салып алдық, енді артық сызықтарын өшіреміз. Эскизді салып бітірдік. Сізге видео ұнаған болса, лайк, комментарий арқылы кері байланыс қайтара кетіңіз. Келесі кездескенше сау болыңыз.